Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін дәл осындай өте әдемі сүйкімді таяқшадағы безі жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп қойыңыз. Ең алдымен бізге керегі 100 грамм ақ уыз. Ақ уызға 130 грамм қантымызды қосып, миксермен жақсылап араластырамыз. Ақ уыз бен қант ағарып араласа бастағанда оған 130 грамм қант ұнтағын қосамыз. Енді осыны жақсылап араластырамыз. Бұл массаны қол миксермен де араластырсаңыз болады. Жақсылап қою, өз қалпын ұстайтындай ақ уыз шыққанша дейін жақсылап араластырамыз. Енді осы дайын массамызды екі ыдысқа бөлеміз. Біріншісі біздің қонжықтың денесін жасауға, екіншісі ортасындағы жүректі жасау үшін керек. Және ыдыста қалған ақ уыз, ол да бізге керек болады. Ақ түсті болып қала берсін. Енді бірінші ыдыстағы ақ уызды қара красительмен аздан қосып, сұр түске айналдырамыз. Ал екінші ақ уызға қызыл краситель қосып, оны қызғылт немесе қанық қызыл түс жасасаңыз да болады. Мен осы кезде бояуды қосқан кезде түсіндім. Мен кішкене аз араластырғанмын, масса менде кішкене сұйық болып кетті. Бірақ соның өзінде қонжықтар өз бейнесін ұстап тұрды. Енді видеода көріп тұрғандай қонжығымызды жасаймыз. Ол үшін бірінші сұр түстен жолақша жасап, оған шпажкамызды орнатып, басын, құлағын жасаймыз. Одан кейін барып ортасына жүректі жасап, екі қолы мен аяғын видеодағыдай жасаймыз. Дәл солай барлық қонжығымызды жасап шығамыз. Енді жаңағы ыдыстың түбінде қалған ақ түспен біздің қонжығымыздың мұрындарын жасап шығамыз. Және де дайын болған беземізді қызып тұрған 90 градус пеште 2-2,5 сағат кептіріп аламыз. Мен 2 сағаттан кейін алдым, бірақ тағы да кішкене жарты сағат ұстасаңыз, жақсылап толығымен кебеді. Пергаменттен өте оңай жабыспай алынады. Және де қалған ақ уыздан мен жаңа осындай шағын жүректер жасағанмын. Ортасы барлығы жақсылап толығымен кепкен, өте жақсы үгітіліп тұр. Енді осы біздің қонжықтарымыздың мұрнын, көзін және әдемі Мишка Теддидің өзіне тән элементтерін жасауға болады. Ол үшін бояғышты немесе арнайы бояғыш фломастерларды қолдансаңыз болады. Міне дәл осындай біздің қонжығымыз өте әдемі, сүйкімді болып шықты. Жасау өте оңай, балаларыңызды қуантсаңыз болады, сыйлыққа да беруге болады, немесе торттың бетіне де әдемілеп қоюға жасасаңыз болады. Назарыңызға рахмет, сау болыңыз.